Жайдарман топ финалда біз ойнадық. Соңында алтыншы орын алып, баспен қадалдық. Бірақ біз үшін өте жағымды жаңалық: финалда үш чемпион болды, еще Эверест ойнамаймыз дейді. Келесі маусымда өзіміз қалдық. Финалда ұтылдық, біз ғана медаль алмадық. Бірақ біздің жүлдеміз алда. Мүмкін даш бүгінгі ойында. Хотя бы бүгінгі ойында алармыз, болармыз жеңімпаз болып, үйге барармыз, жарармыз тарихта, мүмкін, біз қалармыз. Финал болмаса да, финал деп санармыз, қуанып қалар деп әкеміз, анамыз, бір кубок туған жерге біз апарармыз. Жайдарманның 25 жылдығына орай 25 қыздан тұратын хор алып шықтық. Хор.